Астанада ақылды аудан пайда болады. Онда орындық бағана жарық аялдамалардың бәрі инновациялық технологиялармен жабдықталады. Науқау жетістіктері алдымен ескі қалада, яғни Елорданың оң жағалауында енгізіледі. Тілшіміз тарқатады. Анығында Астана тек көрікті шаһар ғана емес, басқала ақылды қала мәртебесін иеленуге дәмелі. Ол үшін Елорданың оң жағалауында ел үшін ерек енді бір аудан бой көтереді. Бұл туралы сәл кейінірек. Әзірге жастар шағын ауданының қазіргі келбетін қараңыз. Вот, видите, облицовка с той стороны вообще был это одни кирпичи торчат. Если мяч вылетит, нужно бегом идти за ним, чтобы машина не наехала. Бұл жердің аулалары толығымен жаңғыртылады. Тіпті адам танымастай өзгереді дейді Астана Innovation компаниясының өкілдері. Дәлірек айтсақ, жылы тротуарлар мен жолдар орнатылады. Ол-олма мұндағы орындықтар, бағаналар, автотұрақтар, үйлер, балаларға арналған алаңдар, аялдамалар, бағдаршамдар мен қоқыс жәшіктері бәрі-бәрі ақылды болмақ. Часто мы сталкивались с ситуациями, когда вот бабушки, дедушки падают. Егде адамдардың көктайғақтан аяқ қолдарын сындырып, ауруханада жатқанын үнемі естейміз. Сондықтан адамдары жиі сүрінетін жерлерге жылы тротуарлар орнату керек. Инновациялық жолдар қатқан мұзда ертіп жібереді. Олжас Сартаевтың айтуына қарағанда, ақылды жобалардың қайсысы нақты қолданысқа енетінін жергілікті тұрғындар шешеді. Егер инновациялық бастамаларға қатысты ұсыныстар болса, онда компанияның ресми сайтына хат жолдауға мүмкіндік бар. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов, Асхат Ниязов және Ербол Дайыров, Хабар 24.